Кегок компаниясы бірінші жарты жылдықты табысты аяқтап 23 миллиард тенге таза пайда тапты. Жылдық жоспардың да жүзеге асатынна сенімді. Сондай компанияның акциялары жоғары өтінділікпен тұрақты өсімді көрсетіп отыр. Бұл туралы Қазақстан қор биржасында өткен эмитент күні шарасында айтылды. Кегок жүйелік оператор ретінде Қазақстанның бір тұтас электроэнергетикалық жүйесінің сапалы жұмысын қамтамасыз етіп келеді. Компания 6 айда 23 миллиард тенге пайда тапты, ал бір жылда 31 миллиардтан астам таза пайда түседі деген болжам бар. Өсім мына факторлармен байланысты. Раньше по сетям Кегок передавалась электроэнергия. Бірыңғай сатып алушының моделін қолдану арқылы ұлттық электр торабын пайдалану секілді жаңа қызметті енгіздік. Нәтижесінде тұтынушылардың саны артып, көрсететін қызметтің көлемі де ұлғайды. Жаңа тарифтер бекітілді. Дешевле, чем услуга передачи электроэнергии. Осылайша 2023 жылы компанияның табысы өткен жылмен салыстырғанда 17,7%-ке өседі деген жоспар бар. Кегоктың акциялары да тұрақты құнды қағаздардың бірі саналады. IPO-ға шыққан кезде бір акциясы 505 теңге болса, қазір 1577 теңгеден сатылуда. Кегок компаниясы тұрақты дивидендтерді төлейді. Әр жыл сайын біздің финансовый қаржы директор атап өткендей жылына 2 рет. Сондықтан да Кегоктың дивидендтік тарихы өте жақсы. Кегок компаниясы біздің Самұрық-Қазына портфелінде алатын орны ерекше. Компания былтыр өз акционерлеріне 30 миллиард тенгеден астам дивиденд төлепті. Сондай-ақ Кегок еліміздің бірқатар өңірінде ірі инвестициялық жобаларды іске асырып жатыр. Бұл тұтынушыларды сенімді түрде электрмен жабдықтауды қамтамасыз етеді. Ұлан Нарынбек, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан.